Сәлем, достар! Бүгін супер жарыс. Қызыл, көк, сары, жасыл, кім жеңеді? Алға! Врум, врум! Қызыл жылдам алға шықты. Қарашы, қандай жылдам! Вау! Көк шапшаң дрифт жасады. Өте керемет. Алға, көк! Қараңдар, сары трюкші ұшып барады. Вау, вау, трюк маэстро! Жасыл ақылшы, ол қысқа жол тапты. Қызыл мен көк қатар, алға, достар! Жүрек соғып тұр. Алға, жылдамдық керемет! Қазір соңғы айналым, барлығы қатар, кім жеңеді екен? Қызыл жеңді, чемпион қызыл жылдам, ура! Барлығы керемет жарысады. Достық маңызды. Келесі жолы тағы кездесеміз. Егер қызылға болдыңдар, лайк, подписка жасаңдар, жаңа жарыс күтеміз. Сау болыңдар!